тікелей эфирде екендігімізді еске саламыз. Қонақ жай студиямызға кезекті қонағымыз келіп жайғасты. Бүгін бізде қонақта Байымбетова Жанар Сағатқызы персоналды стилист келіп отыр. Қош келдіңіз, Жанар ханым. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай, қалай жеттіңіз? Көңіл күйім керемет, жақсы жеттім. Иә, үстіңіздегі киіміңіз сондай бір әдемі түстес, жаңағы студиямызға әдемі көңіл күй сыйлады десем де болады. Ага, енді стилист мамандығы жалпы, бұл салаға қалай келдіңіз, қашан келдіңіз, сол туралы қысқаша айтып берсеңіз. Мен бұл салада жұмыс жасап жатқаным ұзақ болған жоқ. Бір жылдың көлемі болып қалды десем болады, бір жылға жетпеді әлі, бірақтан негізі бала кезден өзім қатты қызған. Түсті үйлестіріп киюді, киімді, сосын ерекше образдар жасағанды өзім өте жақсы көремін. Сондықтан да басқа салада жұмыс жасадым. Өзім қалаған салада жасағым келіп, оқыдым, сол арқылы осы салаға келдім. Өзім арманымды орындағым келді. Демек, бала күнгі арманыңыз қазір өз мамандығыңызға айналды. Тамаша. Арнайы бір курстардан оқыдым деп қалдыңыз, иә? Иә, арнайы курстан оқыдым. Шымкентте осы жерде 2 ай оқыдым стилистен. Одан кейін сол жұмыс жасадым. Одан кейін халықаралық стилистен тағы да білім алғым келді. Практиканы Алматыға барып, тағы да көбірек одан ары дамытқым келді. Сол үшін сол жаққа барып, тағы да оқып келдім. Жалпы, стилист мамандығын бұрындары бізде тек қана кинодан немесе шетелдік жаңа актер, актрисалардан ғана көретінбіз. Енді біздің елімізде де дамып жатыр. Негізі былай қарап тұрсаң, біздің Шымкентте бұл сала енді дамып жатқан секілді, иә? Былай қарап тұрсаң. Жалпы, стилистің қызметі қандай? Мүмкін біздің көріп отырған көрермендер түсінбесе, стилист деген кім жалпы, ол бізге немен көмектесе алады? Сіздің өзіңіздің қызметіңізді қысқаша айтып өтсеңіз. Жалпы, көбіне ойлайды, біздің халықта стилист деген киіну үшін қаражат көп болу керек, және оған көбірек қаражат жұмсалады деп ойлайды. Артық шығын деп ойлайды. Артық шығын деп ойлайды. Қазір бірақ көзқарас өзгерген, бізде де қарапайым халқының арасында, бірақ сонда да негізгі стилистің мақсаты гардеробыңызды базалық киімдермен толтыру арқылы, мысалға бір рубашкадан, жейдеден бірнеше образдар жасау арқылы әртүрлі көрсету, яғни қаражатыңызды үнемдеу және уақытыңызды үнемдеу. Қазір көп адамда уақыт жетіспейді ғой, сондықтан уақыт үнемдеу, стилистің көмегіне жүгіну деген және қаражатыңызды экономдау үнемдеу. Тіпті құрметті көрермен, Жанар ханым, сіздің түскі бет әлпетіңізге байланысты да киім таңдап беруге мүмкіндігі бар, иә? Мәселен, мен алайықшы, мен өзім сары қызмын, иә? Былай қарасаң, қандай түстер жарасады маған? Мысалға, сіздің түсіңізге, мысалға, ашық түсті киімдер көбірек жарасады. Яғни, бүгін шоңлы түстер көбірек жарасады сіздің неңізге қарай. Біздің көбіне енді біз айтып жатамыз ғой, түсті негізі анықтап жасаймыз, онлайн жасаймыз, офлайн жасаймыз. Бірақтан негізгі егер сіз қалап тұрсаңыз, кез келген түсті киюге болады, үйлестіруге болады. Егер жаңағы, мысалға өзімді алсам, қара тоз болса, мысалға мен ашық розы киюім келсе, менің рингіме келмей тұрса, оны аксессуарлар арқылы одан ары ашуға болады. Дұрыс айтасыз. Негізі аксессуар деп қалдыңыз ғой. Қазір енді көбісі трендте жаңағы брендті киімдер алып жатады. Сөмкелер заказ беріп жатамыз, аяқ киімдер заказ беріп жатамыз. Инстаграмда көріп жатсақ жаңа анпакингпен жасап қызығушылық танытады, иә? Негізі міндетті түрде әдемі көріну үшін брендтен киінген дұрыс па жалпы? Сіздің ойыңызша? Негізінде былай айтайыншы, мен көп неге қарайтын ең бір нәрсені айтып кетейін қазір осы жерде. Мысалға сөмкеде аксессуарға жатады ғой. Мысалға көбіне көп, егер де қымбат жаңағы брендті алуға қаражат кішкене экономдаймын деп жатсаңыз, логотипсіз сөмкелер ұстаған дұрыс. Ол кожа болсын, эко-кожа болсын, бірақ логотипсіз ұстасаңыз болды. Мысалға солардың көшірмелері болады ол бренд сумкаларын, оларды ұстағаннан көрі, соны ұстаған жақсы аксессуарлады. Ешқандай жазылсыз. Жазылсыз, ешнәрсесіз, түсін үйлестіріңіз, формасын үйлестіріңіз де ұстай берсеңіз болады. Мысалға аксессуар туралы соны айтамын, мысалға міндетті түрде брендке де мынандайдан кию керек деген емес. Ол
мысалға клиенттің қаражатына қарай. Біреулер мысалға бір кісілер болуы мүмкін. Қарапайым тұтын, қарапайым дүкендерден, бірақ осындай образдар, керемет образдар кигісі келуі мүмкін. Мысалға бірге бренд кендерді ме, ол әрбір клиенттің жеке қаражатына байланысты. Запросына, сұранысына байланысты деуге болады. Демек, қарапайым дүкеннен де әдемі киініп шығу де мүмкін, тек оны үйлестіріп білу керек. Жалпы осы көктемде жазда қандай түстер сәнде болады? Негізгі Пантом институтының айту бойынша биылғы 2024 жылдың ең тренд түсі пертік түстейміз ғой, шабдалы түстес киім. Сол киім негізгі түстеп тапқан. Және сонымен қатар қызыл әлде сәннен қалған жоқ, сұр түс керемет үйлесімдер табуға болады. Және де ақ хаки цвет дейміз, гашишный цвет дейміз ғой, сарыдан түсінеді. Сол цвет және қоңыр түсті түстер. Қарап тұрсаңыз, бұларды да өзінің ішінде, мысалға қоңыр мен қызылды, сұр мен қызыл, керемет үйлестіріп кетуге болады. Негізгі сәнді, мысалға керемет бір қып қызыл қып кие алмаймын. Маған бірақ трендтен қалмай сәнді киінгім келеді десе, мысалға сұр түсті киімді киіп, ахрамақты түстен киіп, сөмке немесе аяқ киім қызылдан қылуға болады деген сияқты. Үйлестіруге болады. Негізгі сәнді тренд түстер осы түстер. Иә, бұрындары енді міндетті түрде аяқ киім қызыл болса, сөмкем де сондай қызыл түсте болу керек деген ұғым болатын бізде. Негізінде ол дұрыс па, әлде қалай? Ол да әрине ол киімді қалай жаңағы мысалға әртүрлі бола береді. Мысалға сөмкені астыңғы бөліктен мысалға шалба, юбкамен де үйлестіріп кие беруге болады. Аяқ киімін де үйлестіріп кие береді. Оның бір қатып қалған заңы бар. Қатып қалған заңы бар. Егер жаңа айтып жатырсыз ғой, түске байланысты, адамның келбетіне байланысты. Мен мына түсті киемін десе, демек бұл саған жараспайды. Болмайды, киюге болмайды деген ұғым жоқ. Жоқ. Кез келген адам, кешіріңіз, бір шаблонға салып қоюға болмайды. Барлығының сұранысын жасауға болады. Көбінесе сізге адамдар қандай ұсыныспен келіп жатады? Енді бізде Шымкентте білесіз өзіңіз, бәріміз білеміз ғой, оңтүстікте жалпы жылтырақты жақсы көреміз, қыз болған соң бір әдемі жалтырап жүргенді немесе керісінше көзге түспей, жаңағы өзіңіз айтқандай қара немесе тек қана ақ түстес, қоңыр түстес киімдерді киіп жатамыз. Негізі қыз баласына жарқырап жүру керек қой, иә? Қалай ойлайсыз? Иә, қазір көктем мезгілі келді ғой, барлықтарыңыз мерекелеріңізбен. Иә, сізді құттықтаймыз. Көктем келді, мысалға қыста бойы кидік қой, бойы мысалға қазір көктем келгендіктен гардеробыңызға әртүрлі түстерді енгізуден қорықпаңыз. Жасай беру керек, кішкенектен енгізіп, түрін ашу керек қой, түстерді ол енгізуден еш қорықпау керек. Бірақ көбінесе, кешіріңіз көбінесе, бірақ жаңағы бірден түсті енгізгеннен, мен клиенттерімді қорқыныштарды маған кимейтін сияқты, үйреніп қалған түсімді кие берейінші деген сияқты болады. Ондай кезде қалай көндіресіз клиенттерді? Кимесем ол барынша көруге тырысады. Мен болған клиентім айтады, сен кимеген киімге түстерді, киімдерді кигіздің ғой деп. Сол сияқты, мысалға киіммен киім крой үйлесіп тұрса, түсі үйлесіп тұрса, өзі көргеннен кейін кейбір клиенттер қалайды солай. Ал кейбірі болады, енді кино жоқ, өйткені клиенттің несінде сұранысында қанағаттандыру керек, сондықтан кейбір клиенттер болады. Мен мүлдем мұны кие алмайтын сияқты, өзім ұнатқан осын киім кие берейінші дейтіндер. Айтып жатырмын ғой, бізде оңтүстікте қыздардың барлығы қарапайымдылықты ұнатады, иә, негізінде. Қатты бір әдемі болғанда бір ашық түстес киюге кішкене қымсынып жатамыз. Иә, негізінде ол дұрыс емес, иә? Негізінде дұрыс емес. Барлық түсті киіп көру керек. Өз табиғаттың өзі де бір алланың өзі де бір шебер ғой. Мысалға жер қоңыр болса, мысалға аспан көк қып жасаған. Мысалға қарап тұрсаңыз табиғатта құстар, гүлдер көптеген үйлесім тауып тұр ғой. Мысалға сол мұзын ала бір шебер ғой түстерді үйлестірген. Сол түстерді қарасаңыз солардан ақ киімге негізі қолдануға болады. Қоңыр түспен мысалға көк түстің қоңырымен мысалға үйлестірсеңіз өте керемет үйлесім табады.
көркем сурет деген ғой. Я өте қызықты жана эфир басталмастан бұрын сізге айттым, мен өмірімде қызыл мен мынау қызыл түстес розовый деп жатамыз, иә, осы түсті мен мүлдем бірге кимес едім деп жатырмын, бірақ көріп тұрғандарыңыздар өте әдемі көрінеді екен, және айтып жатқаныңыз қоңыр мен көк түс дедіңіз, оны да елестету мүмкін емес, бірақ әдемі жарасады деп жатырсыз. Тағы осындай қандай түстер бар бір-біріне керемет үйлесім? Мысалға жасыл түс пен қанық жасыл түс бар ғой, жасыл түс пен мысалы қызыл түсті үйлестірсеңіз өте керемет үйлесім табады. Мысалы жаңа айттым ғой, көк пен беж түс дейміз ғой, осы екеуі керемет үйлесім табады. Мысалға жасыл түске мына түс пен мысалға ішінен жасыл кигізіп, қанық жасыл кигізіп, мынаның сыртына изумруд дейміз ғой, соны киіп мысалы сыртын мынандай кисеңіз, немесе аяқ киім, ол да керемет үйлесім табады. Сары мен жасылды кигізсеңіз керемет үйлесім табады. Керемет. Енді парақшаңызда байқап қалдық, тіпті киіммен адамның бойын ұзын етіп көрсетуге де болады, немесе қысқа етіп те көрсетуге болады. Не осы туралы айтып өтсеңіз? Иә, киіммен коррекциялау деп жатамыз оны. Мысалға бойы кішкене қыздардың мысалға сырт киім, пиджак, пальто дейміз ғой, солардың ұзындығы қатты бөлінеді. Мысалға ұзын бойы қысқа қыздар ұзындау пиджак кисе, ол кезде бойының 200 сантиметр болса да бойын жеп қояды дейміз, біз өзімізде қысқартып көрсетеді. Сондықтан бойы қысқа қыздар қысқа мысалға бомбер, қысқа бомбер, мысалға қысқа пиджактар қазір сәнде ғой, сондай пиджактар кисе болады. Ал керісінше астыңғы бөлігін мысалға шалбар юбка киген кезде посадкасы жоғары, мысалы елестетіңіз, мына жағы қысқа, астын ұзын қылып көрсетсеңіз аяғы ұзын көрінеді. Одан кейін беліне ремен таққан кезде ол айқындап тұрады, бойының мысалы бойы осы жақтан басталып тұрғанын айқындап тұрады. Сол үшін шалбар немесе жаңағы белдемшенің посадкасы жоғарысын таңдау керек. Мысалға колготка немесе жаңағы шалбар кисеңіз, аяқ киіммен бір түсте болуына назар аудару керек. Екеуі бір түсте болғаннан кейін ұзын қылып бой жалғасып кетеді да бойын ұзын көрсетеді. Сосын монохромды түстер дейміз. Мысалға ақ десек, мысалға ақ киіп, ақ колготка, ақ аяқ киім мысалы кисеңіз, бір түстен үйлестіріп монохромды кигізген кезде де бойын ұзын көрсетуге болады. Бойы қысқа қыздарға сол астыңғы мысалы үсті қара, асы ақ сияқты кигізсеңіз, екеуі бір біріне келімдім түстерді кигізсеңіз, ол кезде де бойды қысқа көрсетіп қояды. Сол үшін монохромды түстер негізі ең ұтымды әдіс. Демек киіммен фигураны әдемілеп керемет мүсін келтіруге болады, иә? Иә. Жаңа тағы да айтып өттік, қазір көбінесе киімді ұнатады, иә, қыздар болсын, ұлдар болсын, иә, оверсайз деп жатамыз. Ол дұрыс па негізінде? Әлде мүсініңді көрсетіп киген дұрыс па? Жоқ, бұға дейін негізі оверсайз деген сәнде болған, қазір де бар ғой, ол әркім өзінің қалауы бойынша. Негізінен қазір бірақ бір нәзіктік дейміз ба, бір женственный киінген, женственность бізде қазір сәнде болып жатыр. Сол арқылы мысалға кішкене қынап киімді кию, сол қазір қайта сәнге айналып жатыр. Демек жаңа дүкендерге барған кезде мысалға менің бойым 1.78. Мен шынымды айтсам шалбар таңдауға қиналам десемге болады, өйткені менің бойыма қысқа болып тұрады, немесе жараспайтындай болып көрінеді, өйткені қазір кең ауқымды оверсайз деп жатырмыз ғой. Менің бойымдағы адамдарға қандай киімдер, қандай шалбарлар киген дұрыс? Сіз мысалға бойыңызды жаңағыдай керісінше ғой, мысалға жаңағыдай болатын болса, мысалға горизонтальды киімдерді мысалға бойы қысқа адамдар үстіне мысалға жаңағы сызықтар болады ғой, сызықтар. Бойы қысқа адамдар мысалы үстіне киіп, астына анатомия киім киген кезде де бойды ұзын көрсетеді. Ал сіздерде керісінше мысалға астыңғы бөлікте жаңағы горизонтальды киімдер киеді, сосын жаңағы посадкасы жоғары мына жақтан емес, төмендеу қылып сол арқылы жасауға болады. Жалпы киноларда бізде стилистер бар ғой, иә, стилист мамандар бар, сіздерге сондай шақыртулар келген ба жалпы? Жоқ, маған киноға ондай келген жоқ, менің пакетім көп болған жоқ бастағаннан. Сондықтан негізінде бірақ жаңағы бізде той көп қой, тойға сосын
тренингтарға қазір, мысалға, соған маңда бір образ жасап берші деген ондай көп. Жақында бір психолог маманының тренингіне барды деген, қысқаша айтып өттіңізші сол туралы? Иә, ол жерде, мысалға, ол кісі бір арықта, өзі кішкене арықтау келген қызы ғой, бізде ойлаймыз, оны арық болса, барлық тең жарасады деп. Негізі олай емес. Иә, негізінде оның да өзінің несі бар ғой. Сол кісі сондай болды, содан кейін ол нәзіктік қосқысы келді. Сондықтан түс енді біз ашық, розовый цветте іздедік. Бірақтан кішкене енді ол кісі орамалды болғаннан кейін ұзындығы келмейді, уақыт тығыз болды. Сондықтан бірақ жаңағы желбірлерімен, матаның жаңағы несі материалмен сол арқылы ұтымды пайдаланып өзіне ол кісіге ұнады. Тамаша. Жаңа мастер-класс деп қалдыңыз, Шымкент қаласында, Алматыда барып оқыдың деп қалдыңыз, өзіңіз осындай шәкірт оқыту жоспарда бар ма? Жоқ, қазір мен әлі жоспарымда жоқ. Мен әлі де тағы оқығым келеді, көбірек жұмыс жасап, көбірек ақша жасағым келеді. Барлық нәрсені бір сапалы болғанды жақсы көремін да, ол беретін шәкіртке білімдеге. Мысалға теориясын берсе, практикасы көп болу керек деген сияқты. Барлығын ұзақ жоспарлау керек қой, сондықтан жоқ, мен қазір ондай жоспарымда жоқ. Негізі әр саланың өз қиындығы бар, ол келген сіздің тұтынушының да көңілінен шығу деген секілді. Разбор гардероба деп жатырмыз, жалпы парақшаңызда қарап көрдім. Разбор гардероба, менмен бірге шопингке бару дедіңіз, сол разбор гардеробаны қалай өтетінің қысқаша айтып өтейікші көрерменге? Разбор гардероба, гардеробты талдау дегенде, ревизия гардероба деп жатамыз. Негізінде көбіне менің жазған клиенттер былай жатады да, шопингке шыққан деген емсіз бе, менде киім жоқ гардеробында деп жатады да. Негізінде менің ұсынатыным бірінші разбор гардероба жасау керек, яғни гардеробты бірінші талдап алу керек. Мысалға ол футболка, мысалға өзінде ол ұнатпағанмен, ол футболка мысалға сол нәрсені ұсынуы мүмкін да шопингке. Сол үшін мен гардеробта не бар екенін көруім керек. Негізінде гардеробты талдау алдын ала ескертіледі, сөйлесеміз, яғни шығарып қойыңыз деп. Екі ақ мезгілдік гардеробты талдау жасаймыз. Мысалға қазір көктемнен жаз келе жатыр ма, көктемдік жаздық киімдерді алып, ол мысалға арнайы киімге драйл іліп қояды, болмаса жаңағы диванның үстіне аяқ киімді бөлек, футболканы бөлек, шалбарды бөлек деген сияқты қойып қояды. Сол арқылы барып, мысалға бірінші мүлдем жарамайтын актуалды емес сәннен шыққан киімдерді бірінші шығарып тастаймыз. Құтқарып қалуға болмайды деген, негізі барынша құтқарып қалуға тырысамыз. Бірақтан егер де мүлдем актуалды зат болмаса, және ол енді түрленген болса, ол киімге жаңағы несін градусын түсіріп жүретін киімдер болатын болса, ол кезде бөлек шығарып қоямыз. Оны алып тастаймыз. Одан кейінгі киімдер мысалға жаңағы апсайклинг дейміз, құтқарып қалуға болады. Мысалы жеңін өзгертуге болады, мысалы ұзындығын кішкене алуға болады деген сияқты. Ол киімдерді бөлек қоямыз, киімін жасау керек, кеңес береміз, ойбай деп. Одан кейінгі киімдерді қалған киімдерден қалай үйлестіруге боламыз. Мысалға мына рубашка мен мына шалбарды киіңіз, сыртынан мына жакет кисеңіз болады, мына пиджак мына аяқ киіммен келеді деген сияқты. Сол жерде бар киімдерден капсула құраймыз, сол арқылы жасауға болады. Және оны шопинг лист береміз. Ол шопинг листпен қандай киім жетпейді ол жерде, мысалға аксессуар жетпей ма, сөмке ме, аяқ киім алу керек па, шопинг листпен береміз. Ары қарай ол стилистпен ол кісі шопингті ары қарай жалғастырса да болады, өзім аламын деп өзі алса да болады. Ал бір шопингке бірге бару көп уақытты алмайды ма? Қанша уақытын әдетте сіздерге? Шопингке бірге бару әрине уақыт алады, бірақтан бұл стилистпен шопинг жасаудың тиімділігі сол, шопинг сопровождение деп қоямыз. Оның алдын ала стилист жаңағы прешопинг жасап алады, шопингтің алдында қай жерде не бар. Ол кісінің гардеробын көрді ғой, ол кісіге мысалға сөмке керек, мысалға аяқ киім керек, қай жерде бар, ол кісінің сұранысы бойынша мынадай мынадай аяқ киім қай жерде бар, соны алдын ала тауып қоямыз. Ол клиентті алып алып барлық нелерден сол аяқ киімді іздеп жүру шарт емес та, өйткені ол клиенттің уақытын үнемдеу керек. Сол үшін тауып қояды да, мысалға өлшемі қандай, сонымен ол тек клиент келген кезде киіп көреді, ұнаса сол жерін алады. Негізінде сәнде болатын киімдер менің ойымша
қайта қалпен келетін секілді, екені қазір бізде трапеция көйлектер дейміз, бізде үйдегі әжелеріміз, мамаларымыз айтып отырады, біздің кездегі көйлектер қайтадан сәнге айналды ғой деп жатыр. Негізінде заманмен ауысып тұратын секілді сән, өзіңіздің ойыңызша қазіргі уақытта сәнде қандай киімдер? Қазіргі кезде сәнде киімдер, мысалға тренд киімдер, жөнінде сұрап жатсың, тренд киімдер, негізі трендтің ғұмыр ұзақ болмайды негізінде. Бар кейбір тренд киімдер болады, олар базалық киімдерге еніп кетеді. Ал кейбір, мысалға жаңағы атлас юбкалар бар ғой, қазір жастар да келістерді киіп жүр. Мысалға олар базалық киім. Ол уже базалық киімге еніп кетті. Ондай киімдер бар, ал тренд киімдердің уақыты аз болады. Мысалға қазір үлкен қарасаңыз көйлектерде бантпен пиджактар майда-майда банттар жасап қойған, немесе үлкен жаңа банттар қойылған. Сол сияқты, мысалы гүл деген сияқты, сосын гүлді киімдер, қазір гүл болғанда, мысалға бұрынғы принті гүл-гүлді көйлек дейміз ғой. Ондай емес, гүл сыртында мысалы 3D деп жатамыз ғой, сыртында мысалға ол базалық пиджагыңыз болып, соған не істеп жатса, мысалы солай өзгертіп алуыңыз керек, солай кигіңізге тұрса, мысалы үлкен-үлкен гүлдер жабыстырып алыңыз. Мысалы әр несіне қарай. Сол сияқты гүлдер 3D болып тұрған, байқасаңыз көп қой, футболкаларда қазір, қарасаңыз өте көп. Солай жасаған. Негізінде мен айтатыным, гүлдер болсын, жаңа бандтар болсын, өзі болады, мысалы свитер жабыс қалған. Өзі солай тігілген киімге қарағанда бөлек аксессуар ретінде жасалған арқылы ұтасыз да, ал базалық киімге қоясыз, киім алып тастап, киіміңізді ары қарай жалғастыра бересіз. Негізінде гардеробта тренд киімге көп ақша салудың қажеті жоқ. Менің ойымша, мен кеңесім көбіне базалық киімдер гардеробыңызда көп болса, сол арқылы сіз ол базалық киімдерді 2-3 жыл, 3-4 жыл сізге аласыз, ол сәнмен қалмайды. Ал базалық киім деп жатырсыз ғой, ол қандай киімдер? Базалық киімдер деген мысалға пішіні, крой дейміз ғой, солары соған байланысты базалық киімдер негізінен. Мысалға мындай пиджак дейік, мысалға футболка дейміз, мысалға шалбарлар, көйлектер. Ол түске бізде мынандай ұғым бар, түс мысалға қара, сұр немесе ақ болды, ол базалық киім деп есептеп жатады. Негізі ол өте дұрыс емес. Ол кез келген түстен болуы мүмкін, ол қып-қызыл көйлек болуы мүмкін, ол базалық киімге жатады. Оның себебі пішіні дұрыс жасалған, ол базалық киім. Негізінде өзіңіздің гардеробыңызда базалық киім көп болған кезде кез келген үйлестіріп кие бересің, не киім деген не жоқ, сізде қиыншылық туындамайды. Мысалға астыға қарағанда үстіңгі жақ портретін зона дейміз, адам солай арқылы қабылдайды. Сондықтан мысалға бір юбкамен, мысалға жаңа айттым ғой, мысалға келтіре кетейін, атлас юбка мысалға. Түсі кеп тұрса, атлас юбканы киіп, сіз мысалға кедімен футболкамен кисеңіз болады. Мысалға пиджакпен соны киіп, мысалға аяғыңызға лодочка, мысалға аяқ киім киіп, белін ремен тағып, мысалға тойға, басқа жерге бара салсаңыз болады. Ол юбканы мысалға кроссовкамен де кисеңіз болады, лофермен, мысалға носкиді киіп, лофермен свитермен де қыстың күні кие берсеңіз болады. Ол базалық киім деген сол. Кез келген киіммен үйлестіріп кете алатын киім. Иә, негізі өте қызықты айтып жатырсыз. Мәселен, бұрын көйлек кисек, оны міндетті түрде арнайы жаңағы би бөкшелі киіммен, аяқ киіммен кию керек деген ұғым болатын. Ал қазір керісінше, иә, көйлекті де кеді деп жатырмыз, кроссовкимен киіп кете береміз. Негізі ол дұрыс па, жоқ әлде үйлесім тапса, жарасып тұрса киіп кете беруге болады ма? Бұл негізі мен өзім дұрыс деп есептеймін. Яғни бұдан дұрыс қараңыз, қазір бұл жерде үлкен қаражатты экономдау деген дүние жатыр ғой негізі. Кез келген нені мысалы күнделіктіге ол көйлектің пішімі кеп тұрса, базалық көйлек болса, мысалы киіп кете беріңіз, кедімен киіңіз, үстіне мысалы футболкамен немен үйлестіріп киіңіз, кардигандармен киіңіз мысалға. Ал жаңағыдай нелерге баратын кезде, мысалы іс шараларға, мерекелік шараларға баратын болсаңыз, каблукпен киіңіз дағыны, сыртынан тоже пиджак киіңіз, сіп келістіріп кие беруге болады. Ол негізі дұрыс. Иә, өте қызықты. Негізі әр адам өзіне не жарасымды екендігін біліп алса,
қатты қиналмайтын секілді. Сол үшіне құрметті көрермен, егер өзіңізге не жарасарын білмей жүрсеңіз, стилист мамандарға жүгінуді ұсынамыз және қаражат үнемдеуді де екендігін біліп алдық. Енді Жанар ханым тағы да айта өтініші, стилист болу үшін, біздің көріп отырған көрермендер бар болар, стилист болу үшін арнайы курстан өту міндетті, қолында сертификатын болу қажет пе? Иә, енді ол сертификатты, мынандай сертификатын бар ма деп негізі ешкім қазіргі кезде мынандай сертификат бар ма деп сұраған емес. Негізінде иә, арнайы курсты оқыса болады. Енді арнайы жаңағы академия бітірген жандар бар ғой, дизайнерлік мектеп бітірген. Бірақтан тәжірибе көп болса, көңіліне шықса, клиенттің сосын қазіргі кезде Инстаграм дейміз ғой, негізі кейсқа көп қарайды ғой. Сол жұрт жасалған болса болады. Негізі әрине өзіне сенімді болу үшін теория керек, оны міндетті түрде курстан өтіп, мысалы курсты оқимын десе де болады, дипломмен деген қазір енді ұғым аз ғой. Әр эксперттер көп қой, әр салада курсты оқып ақназ болып жүрген. Бірақтан қызығушылығыңыз болса, жақсы жасай аламын деген қолыңыздан келетесе, курсты оқып, тәжірибе көбірек дамытып, өзіңізді жасауыңызға болады. Ең басты өзіңіздің ісіңізді сүйу дейсіз. Сүйу және қызығушылық болу керек қой негізі. Дұрыс айтасыз. Жанар ханым бүгін келіп, бізге сұхбат береміз, алғыс білдіреміз. Және студиямызға осындай түрлі түсті реңк беріп, әдемі көңіл күй сыйлағаныңызға алғыс білдіреміз. Және көрерменге айтар тілегіңіз, я болмаса ақыл кеңесіңіз болса, мархабат дейміз. Шақырғандарыңызға рахмет біріншіден. Көктемнің, қазір көктем келді, қыз келіншектер көктемге құлпырып, әдемі болып жүрсін. Жаңа тағы да айтып жатырмыз ғой, кез келген түсті гардеробыңызға енгізуден қорықпаңыз, стилистке жүгінуден қорықпаңыз. Ол бір көп қаражатты талап етпейді. Қаражатыңызға қарай қайта базалық киімдерді көп қыздарда бізде болады. Мысалға бізде қалай айтсам екен, көйлектер, мысалы тойға келетін көйлектер көп, бірақ күнделікті киім таппай жатады. Мысалы сол сияқты базалық киімдерден де көбейтіп, үлестіріп жасауға болады. Сол үшін стилистің көмегіне жүгініңіздер. Ол көп бір қаражатты талап етпейді. Әдемі болып жүріңіздер. Бақытты болсын. Сіз де бақытты болыңыз. Алғыс білдіреміз. Бүгін уақыт бөліп келгеніңізге және көктемде осылай құлпырып жүре беріңіз дегіміз келеді. Рахмет. Айтқаныңыз. Құрметті көрермен, арнадан алыстамаңыз. Қазір Әсем әуезден кейін қайтадан сізбен жолығатын боламыз.